Bismillahirrahmanirrahim. Ayşe annemiz radıyallahu anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin jambır jauğan kezde jasaytın duğasını bulay şeriyo etti dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme sayyibe nafi'an. Ya Rabbim Allah na jauğundu paydalıqla gör. Arğıray duğasının jalgasında Allahümme suqiyye rahmetin ve la suqi azabin ve la hadmin ve la gharakin. Ravahu Bukhari. Peygamberimiz jambır bolgan kezde, jambır jauğan kezde ey Rabbim Allah mına jauğundu paydalı kıla gör. Va Rabbim Allah mına jauğundu jaqsı kıla gör. Allah Taala bol jauğunda jamandıktan yani azap ел жұртқа азап беретін, ел жұрттың үй жайын, мал жанын өзіменен алып кететін жауым болудан сақтай көр деп дұға қылады екен. Демек ардақты ағайын, пайғамбарымыз тек қана намазға қатысты, не болмаса отбасыға қатысты емес, ауа райына да қатысты жасаған дұғалары бар. Біз ел болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар болып жатады. Біз қазіргі таңда егер қатты бір жауын жауып жатса, оны сот ойға түсіріп бара жатамыз. Ұялы телефонымызды аламыз да, ел жұртқа жаюдың қамын десеміз. Бәлкім осының орнына біз оқитын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сара салып кеткен жолыменен дұғасын жасайық. Бұл әуелі өз отбасымызға, өз басымызға қала берді ағайынмен елге пайдасы бар дұға. Сол үшін қазақта айтады, жаңбырмен жер көгереді, дұғаменен ел көгереді. Біз ел болып еңсемізді тіктейміз десек, әрбір істі дұғада болайық. Ел үшін, жер үшін дұғада болайық. Ва ахиру дауана, әл хамдулиллахи раббіл алямин, иқамуссалат.